Еңбек адамның өзін өсіреді, еңбек адамның өзіне өзін сенімді етеді. Еңбек адамға табыс береді, еңбек адамға дәреже береді, еңбек адамға лауазым береді, арманына жеткізеді. Президент журналистерге берген сұхбатында осылай деп жастарды жұмыс істеуге үндеген еді. Расымен бүгінде еңбек еткен адам тек өзінің ғана емес, елдің дамуына да үлес қосады. Сонда еңбекқор жанның бірі Әмет Дінұлы. Ол жастайынан еңбекке араласып, болашағының баянды болуына күш салды. Еліміз тәуелсіздік алып жаңадан бой түзеп келе жатқан кезде әлеуметтің әлеуеті әлсіздеді. Бірақ сол тұста өз алдына еңбек етіп тірлік бастаған азаматтар аз емес. Әмет Дінұлы сол тұста ертеңін елден ерек ойлап өз алдына еңбек етіп тірлікке ден қойды. 4-5 әрі қараның басын көбейтуге бел буды. Қарекет жасап іске қарқын берудің нәтижесінде бүгінде шопан ата түлігінің саны 2000-ға жетіп жығылды. Ал ірі қара 60 басқа көбейді. Елбасымыздың қолдауымен беріп жатқан көмегі бізге үлкен серпін беріп жатыр. Жалғыз маған емес, осы ауыл халқына, ауылда тұратын халыққа үлкен серпін беріп жатыр. Мен өзім байқап жүрім, барып елдерменен кеңесіп сөйлескенімде жалпы елдің бүкіл көңіл күйі жаман емес, жақсы. Мынау серпінге, мынау сиыр малын асылдандыру, қой малын асылдандыру, жылқы малын асылдандыру. Әсіресе біздің өңірде қой малы менің көбінесе сиыр мал өсе. Сондықтан осыны асылдандыруға біз де үлес қосып жатырмыз. Еңбек қылмай ер оңбас, бірлік қылмай ел оңбас. Әмет ақсақалдың туыстары бір жеңнен бас, бір жағадан қол шығарып, тиянақты тірлік етулері өзгелерге үлгі боларлық. Барлығы дерлік қожалықта 15 жұмысшы талмай еңбек етеді. Бірі мал басында болса, бірі төрт түліктің азығын дайындайды. Бақ басы мал өспейді ғой. Енді малшыларымызда еңбегін уақытымен алып тұрады, сол үшін малшыларды малға жақсы қарайды. Күнделікті келіп жағдайларына қарап тұрамыз. Мал енді қарағаннан кейін өседі, оған да көп күш жұмсау керек. Ынта болса адамда, қиын іс жоқ ғаламда. Бұл қожалық жұмысшыларының ұстанымы. Мемлекет тарапынан берілетін көмек арқылы әр азамат осындай жүйелі жұмысқа бет бұрса, елдің дамуы даңғыл жолға түсері анық. Сәкен Сейітханұлы, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы.